Оралда үстел теннисінен еңбек кубогы сарапқа салынған ашық турнир өткізілді. Жарысқа жұмысшы жастар қатысты. Әуесқойлар арасындағы турнир туралы тілші тарқатады. Турнирде өндіріс орындарының еңбеккерлері мен белсенді жастар бақ сынады. Додада карантиндік талаптар назарда болды. Төрешілер мен әуесқой спортшылар медициналық бетперде тағып, әлеметтік арақашықтықты сақтады. Төрт мекеме өкілдері ерлер мен қыздар арасында мықтыларды анықтады. Біздің облыс жастар ресурс арқасында жұмысшы жастарды қолдаймыз. Біздер енді 18 бен 28 жас аралығы жастарды қолдайтын. Жаңа сол негізінде олар келіп арқасында осы спорттық шаралар, тек қана үстел теннисі емес, волейбол болады, футбол болады, спартакиадалар болады, жарыстар. Сол арқасында компаниялар қатысып келеді. Бұл жақсы, енді біздің ана жұмысшы жастарымыз болады, жұмыста болады, жұмыстан кейінгі осындай спорттық шараға белсенділік танытып жүр, арқасында біздер соларды қолдаймыз. Шараның басты мақсаты жастардың қарым-қабілеттерін шыңдау, достық қарым-қатынасты нығайту және салауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Биыл енді алғашқы рет теннис, стол теннисінен болып отыр. Жарыс соған қатысып отырмыз. Жұмысшылардың бастарын қосып, бірге осы бой жазып, бірімізді біріміз көріп, осындай жарыстарда кездесіп қуанып қаламыз. Енді осындай жарыстар жалғасын тауып беріп, алда уақыттарда болып тұрса, нұр болар еді. Мұндай турнир қаламен қатар аудандарда да ұйымдастырылады. Анар Нұрланқызы, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.